Абаккерей Ноқтағас Ител руының шежіре кітабы басылым көру алдында тұр. Тарихи деректі тұлғалар өмірін шежіре бұтарлау 3 бөлімнен құралатын түсті реңді 8 форматтағы кітап 1300 беттен тұрады. Тарихымыздан ата-бабамыздың ізгілікке толы өмірінен сыр шертетін, кешегі дүниеден көшкен марқұмдар мен бүгінгі ұрпағымыздың есімі жазылған шежіре кітап әр данасы 14 мың теңгеден тұрады. Шежіре кітапқа тираж жинау уақыты 2021 жылы 1 мамырдан 15 мамырға дейін 15 күн уақыт. Тираж саны шығып болмайынша заводқа басылымға берілмейді. Себебі баспаның мөлшерлі тираж саны бағаның тұрақтылығын сақтайды. Әр өңірдегі кітапқа тізімделушілер сол өңірдегі Бұқарбай батыр қорғауының кеңес мүшелері арқылы топтастырылып тізімдеуге немесе тікелей тізімделуіне ерікті. Байланыс телефоны 8 702 730 88 15. Каспий номер осы нөміріне тіркелген.